Сәлем, сенің есіңде ме кішкентай кезіңде мульт персонаждарға ұқсағың келгені? Ал ондай адамдар өмірде бар, тіпті атақты адамдардың арасында да. Шынында көбі супергерой болуды армандайды. Бірақ сырттай қарасаң, миссис Картошкаға, Картманға, Гомер Симпсонға ұқсайтын адамдар да бар. Кім жайлы айтып тұрғанымызды таптың ба? Егер білмесең, онда видеоны соңына дейін қара. Сен күтпеген сәйкестіктерді көретін боласың. Кеттік ендеше. Тіпті мультфильм жануарлары да адамдарға ұқсас болады. Мысалы, Шрам. Үлкен, қара шашты, қорқынышты. Ешкімді есіңе түсірмеді ме? Подсказка, өте әйгілі актер. Енді осы суретке мұқият қарайтын сәт. Екеуінің ұқсастығы сөзсіз. Игра престоловтағы Хал Дрогтың да шашы қара, сол көзінде шрам бар және мейірімді адам емес екені белгілі. Рататуй мультфильмдегі кейіпкерлер шынайы болып жасалған, бірақ бұл жігіт пен қыз шын өмірде дәл сомдаған. Тіпті мына жігіттің қалпағының астында тышқаны бар болса да таңғалмаймыз. Геркулес мультфильмінде Фил деген біртүрлі кейіпкер болған. Міне ол. Осыған ұқсас жұлдызы жұбын тауып көрейікші. Білесіз бе, меніңше Дэнни Дэвид қатты ұқсайтын сияқты. Дәл осы рөлімен. Айтпақшы, бұл актердің өзі Филдің даусын дыбыстаған. Алдымен Looney Tunes мультфильміндегі әжейді қарайық. Енді оны желі қолданушысы түсіріп алған, осы бір суретпен салыстырайық. Сонымен олардың қайсысы нағыз әжей? Подводная братвадағы осы балық есіңде ме? Сеніңше ол тым сүйкімді болып көрінбеді ме? Бұл кездейсоқ емес, себебі ол Анджелина Джолиға таң қаларлықтай ұқсас, және актрисаның өзі персонажды дыбыстаған. Сондықтан бұл балықты жұлдызға ұқсас етіп салған. Well, I say he's bluffing. Айтпақшы, мұнда Джоли ғана емес, Уилл Смиттің өзі дыбыстаған Оскар кейіпкері де бар. Come on, man. Get your game face on. Осылайша, актердің дәлме-дәл көшірмесін жасаған, салыстырудың қажеті жоқ, бірден байқалып тұр. Сен күтпеген кейіпкердің бірі Суперсемейка мультфильміндегі Эдна Мод. Көріп тұрғаныңдай, бұл кейіпкердің де шын өмірде егізі бар. Эрик Картменге ұқсас адамды табу оңай болған жоқ, бірақтан да біз таптық. Меніңше, бұл да дәлме-дәл ұқсастық. Танысып қой, бұл Джек, Хранитель снов мультфильміндегі персонаж. Шын өмірде оның дәл копиясы бар. Кім екенін табасың ба? Жарайды, ұзақ күттірмейін. Міне біздің басты кейіпкер Джек Глейсон. Иә, тағы да Игра престолов. Айтшы, екеуі қатты ұқсайды ғой, тіпті есімдері де бірдей. Мына қызға қарасақ, ешқандай мульт персонажды еске салмайды, бірақ дәл осылай жасаса. Вау, бұл история игрушектағы Сид Филлипс қой. Бұл Рико Родригес, ақштың жас актері. Жақсылап қара, бұрын-соңды бұл баланы еш жерден көрген сияқты емессің бе? Қайдан көргеніңді мен білемін. Вверх мультфильмін қарап отырған кезде. Шынымен де, тіпті екеуін салыстырған фотосуретті де қара, қаншалықты ұқсас екендерін. Мұны сәйкестік деп атауға болады ма, білмеймін. Ал міне, солардың атасы шаш үлгісін кішкене өзгерткен, жаңа очки сатып алған. Бірақ бұл күлкісі бәрібір ештеңені өзгертпейді. Гомер Симпсонның түріне қарап, оның шын өмірде қалай көрінетінін елестету мүмкін емес. Бір художник барын салып, мұны шын өмірде жасап шығаруға тырысқан. Қорқынышты, иә? Бірақ уайымдамаңыз, біз Гомерге ұқсайтын адамды таптық, бірақ ондай қорқынышты көрінбейді. Бұл Паул Джоматти. Сен оны танымал иллюзионист фильмінен көрген боларсың, және белгілі болғандай ол Симпсондардың фильм нұсқасында ойнауына болады екен. Бізге осындай Гомер ұнайды, алдыңғыға қарағанда. Симпсондардағы тағы бір персонаж мистер Бернс. Welcome all. Now, to explain why I summoned you here.
Өзі арық, бай, кәрі Джейкоб Ротшильд. Екеуінің ұқсастықтары өте көп. Осылайша біреулер Ротшильдке, біреулер мектеп мұғалімі Мэтт Грёнингке, тіпті Богомолға да ұқсатып жатады. Ал Нед Фландерс қай актерға ұқсайды? Бұл жерде кез келген очки таққан мұртты жігіт жарамайды. Кәдімгі туысқандар сияқты ұқсастық керек. Біз солардың біреуін білетін сияқтымыз. Брайан Крэнстон осы рөлге дәл келеді. Әсіресе Уолтер Уайтқа қатты ұқсайды, бірақ бұл жігіттерде бәрі сәйкес келе бермейді. Мінездері мүлдем екі бөлек. Мына жігіттің қандай суперсиласы бар екенін білмеймін, бірақ түріне қарасаң Капитан Америкаға қатты ұқсайды екен. Мультфильм принцестеріне қалай қарайсыз? Солардың ішіндегі сүйкімді ханзадалардың бірі Шректегі Чарминг шығар. Үлпілдеген ақшашы, сауыты, жарқын күлкісі. Тоқта, біз оны тағы бір жерден көрген секілдіміз. Бұл Николай Костер Вальдауттың дәл өзі ғой. Қарашы, Игра престоловта күлкілі актер осындай рөлді ойнайды. Тамаша сәйкестік деп осыны айт. Достар, каналымыздан тағы да осындай қызықты видеороликтарды тамашалағыңыз келсе, тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып кетуді ұмытпаңыздар. Көптеген қызықты видеороликтарда жолыққанша.